Алматыда оқушыларды жазғы демалыспен қамту биыл ерекше ұйымдастырылды. Қаладағы жалпы білім беретін 2 мектепте этнолагерь ашылса, 8 мектептің жанынан құрылған лагердің бағдарламасында спорттық ойындарға басымдық берілген. Сонымен бірге мамандық таңдауға бағыттайтын кәсіптік лагерлерде алматылық оқушыларға есігін ашты. Құрт жайы, бауырсақ пісіру, жүн түтіп, киіз басы осының бәрі Жетісу ауданындағы 57-ші мектептің жанынан ашылған жазғы лагерде оқушылардың қатысуымен жасалады. Ұлттық спорттық ойындарға да балалардың қызығушылығы ерекше. Мұндай форматтағы лагерь ұйымдастыруға ата-аналар өтініш білдірген. Мақсаты қазақ халқының ұмытылып бара жатқан салт-дәстүрлерін өскелең ұрпағымызға дәріптеу, насихаттау, соларды бойына сіңдіре білу, яғни отаншылдықты қалыптастыру бойына, сонымен қатар жалпы барлық тәлім-тәрбиемізді, танымдық үлгілерімізді осы салт-дәстүрлеріміз арқылы жас бүлдіршіндердің бойына дарту болып табылады. Биылғы тағы бір ерекшелік, балалар демалысын белсенді өткізу үшін қаладағы 8 мектепте спорттық лагерлер ашылды. Ал 153-ші мектептің жазғы демалыс бағдарламасы дұрыс тамақтануды негізге алыпты. Сондай-ақ Алматы технологиялық колледжінде қала мектептерінің 8-ші сынып оқушылары аспаздық бойынша шеберлік сабақтарын өтуде. Алматы қаласында 20 мемлекеттік колледж бар, соның 17-сінде профориентациялық лагерлер ашылды. Бұл деген сөз, балалар өздерінің қызығушылығына қарай қай мамандықтарды таңдайды, сол мамандық туралы қосымша үйірмелер ашылды, соған қатысып, қолөнер үйірмелер бар, соған қатысып, мамандықты ертерек таңдауына, ертерек білуіне мүмкіншілік береді. Алатау ауданында ашылған оқушылардың инновациялық шығармашылық орталығында алматылық балалар 3 ай бойы көркемсурет студиясы, вокал және эстрада, спорт, робототехника, мобилография сияқты үйірмелерге тегін қатыса алады. Гүлжан Көленқызы, Эдуард Кон, 24 кезет, Алматы.